25 мың студенттің қатарын білім күнінде тағы да 10 мың талапкер толықтырды. Солардың бірі белғана мектеп қабырғасын тәмамдаған Диана Алпыспаева ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғарғы бал жинап, мемлекеттік грант иегері атанған. Бал арманға қол жеткізу мақсатында Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетін таңдаған Диана бүгін студент атанды. Мен Ордабасы ауданында Дулати жалпы орта мектебінің 11-ші сыныбын бітірдім. Алтын белгі бойынша бітірдім. Және менің таңдауым осы Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне түсті. Туризм факультетін таңдадым. Және де бүгінгі мына мерекелік кешпен 1-ші қыркүйек күнімен, білім күнімен өзімнің бүкіл қатарластарымды құттықтаймын. 95 мамандық бойынша білім беретін іргелі оқу орнына биылғы жылы 2184 грант бөлінген. Студенттерге барлық жағдайды қарастырған жоғарғы оқу орны жатақхана мәселесін де жүйелі жолға қойған. Біз осы алдымызға қойған стратегиялық мақсаттардың ішінде жалпы оңтүстік өңірдегі университетті үлкен білім хабына айналдырғымыз келеді. Шетелде білім іздеген қандастарымыз үшінде биылғы оқу жылы ерекше басталды. Өзбекстан Республикасы Ташкент қаласынан филиалдарын ашқан университет қабырғасына 3000 бала биыл оқуға түскен. Гүлнар Асқарқызы, Антон Семенов, Нарньюс.